Тонгада Жанартаудың атқылауынан болған цунамиден 3 адам қаза тапты. Марқұмдардың біреуі Британия азаматы. Табиғи апат аралға айтарлықтай шығын келтірді. Жанартаудан айналаға шашыраған көл тұрғындарға қажетті ауыз су мен басқа да көмекті жеткізуге кедергі болды. Тонганы интернет телефон байланысымен қамтамасыз ететін су асты кабелін жөндеуге бір айдай уақыт қажет. Қазір шетел дипломатиялық өкілдіктерінің көмегімен аралда шектеулі интернет байланысы беріле бастаған.